президенттің күзет қызметі 285 сарбазбен толықты. Ан қабылдаған жас сарбаздар енді мемлекет басшысынан бөлік маңызды нысандардың қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, мемлекеттік эталондарды күзетеді. Мемлекеттік протоколдық іс-шараларға қатысады. Президенттің қатысуымен өтетін барлық жауапты шаралар осы жігіттердің мойнына жүктелген. Осыдан бір ай бұрын ғана әскер қатарына шақырылған жас сарбаздар командирлер мен туыстарының алдында қоян-қолтық айқас пен қаруды қаншалықты деңгейде меңгергендерін көрсетті. Немерем службаға келді. Отан үшін, ел үшін, елімнің байтақ жер үшін. Сол адал қызмет етуін, немеремнің адал служит етуін сенем. Мықты азаматтар мені. Сондай неше түрлі прием көрсетіп, соған риза болдым. Осындай біздің қорғайтын азаматтарымыз бар екен. Отан алдындағы конституциялық борышын өтеуге баратын сарбаздар қатаң іріктеуден өтеді. Ерекше әскери жоралғыға тек бойы 180 сантиметрден жоғары, денсаулығы мықты әрі оқу мен жұмыс орындарында үздік атанған азаматтар ғана алынады. Өз басым осы мемлекеттік күзетте қызмет еткен әскери борышымды өтеп жүргеніме өте қуаныштымын. Мақтан тұтамын. Командирлерімнің алдында, жақындарымның алдында, қарулас достарымның алдында әскери ант қабылдадым. Осы президенттік полкқа келгеніме өте қуаныштымын.